Астананың қақ ортасында көлік жүргізушісі тірідей өртетіп кете жаздады. Оқиғаның мән-жайы бүгін, мың бір түнде. Иә, дәл қазір оқиғаның басты кейіпкерімен байланысқа шыққалы отырмыз. Әскери қызметші Мейрамбек Ысқақов, взвод сержанты, 68-665 әскери бөлімінің жауынгерлік және дене шынықтыру нұсқаушысы екен. Бұл жан құтқарды көлік жүргізушісін. Енді Мейрамбекпен сұхбаттассақ, қайырлы түн. Қайырлы түн. Оқиға қалай болды, өзіңіз баяндап берсеңіз, әйтпесе әлеуметтік желіде білесіз ғой, қосып жазады бәрін. Я негізінде сол оқиға жексенбі күні 19.40 пен 19.50-дің арасында дүкенге шығып жатқан кезде даладағы тұрған автокөліктердің біреуін өртеніп жатқанын байқағаннан кейін 101-ге звондап хабарласқам, осындай жағдай болып жатқанын. Содан кейін осы үйдің активисті бар, өзі көрші бала Нұржан деген кісі. Соған хабарласып, бүкіл үйдің группаларына, чаттарына жазсын деп, осы үйдің көршілеріміз өздерінің автокөліктерін сол парковкадан алып тастасын деп. Содан кейін жанындағы тұрған бүкіл дүкендерден далаға шыққан көршілермен бірге огнетушитель іздеп, солармен өртті сөндіруге тырысқанбыз. Бірақ өрт машинаны автокөлік қолына уже басып кеткен. Сол жанында жүрген Нұржан көршім и бір жай өтіп баратқан орыс кісі болған, Константин деген кісі. Сол екіміз негізі Константин деген кісі екіміз сол өртеніп жатқан көліктің жанында Toyota Camry машинасы қалып қойды, жалғыз оның иесі табылмады. Соның терезесін сындырып, нейтралкаға қойып, итеріп ұстаймыз деп ойлағанбыз. Бірақ сол кезде бір көршіміз екі огнетушитель алып келген. Константин екеуі жанатқан машинаны өшіріп бастап жатқан кезде мен екі автокөліктің ортасына кіріп, ана Toyota Camry жанып бастаған жоқ па деп тексерейін деген кезде жанатқан автокөліктің машинасын жүргізуші жағынан есік ашылғанын байқадым да, сол есік. Негізі өрт пайда болған кезде автокөлікте адам бар екенін білген жоқпыз. Ол енді визуально осмотр істеген кезде ол байқалған жоқ. Ол кісі машинада ұйықтап қалған екен, сиденьесін до конца жүріп, жатып ұйықтап қалған екен. Содан кейін біз оны байқамай жанындағы тұрған автокөліктердің бәрін құтқарамыз деп, хотя бы солар зардап шекпесін деп, сондай не амалдарын қарастырып, и уже машина автокөліктің салонын жанып жатқан кезде сол автокөліктің есігі ашылып, сол кезде ғана байқадым, ішінде адам бар екен. Қазір ол жігіттің жағдайы қалай екен, сол кезде қандай болып еді? Жедел жәрдем бірден келді ғой. Ол кезде мен өзім таңғалғаным, ол оянғаным таңғалғанымда, өткені енді угарный газ дейді ғой. Газ ғой, иә. Иә, ұйықтап жатқан кезде соны демалып, соған оянғанымдан ризамын. Машинаның есігін ашқаннан кейін қолын шығарып, содан кейін желкесін ұстап, жұлқылап, газонға шығарып, өз-өзіне келтіріп, ұйықтап қалмасын деп, жедел жәрдем келгенше. И газонға шығарғаннан кейін ол бізге автокөліктің ішінде тағы да бір адам бар екенін хабарласты. Мәссаған. Иә, ана жерде енді не істерімізді білмей, сол өртеніп жатқан машинаның ішіне қайтадан кіріп, тексеріп, ішінде адам қалып қойған жоқ па деп. Бірақ ішінде адам жоқ. Ол ұйықтап қалған кезде жанында отырған адам кетіп қалған ба, өзім білмедім енді. Өйткені ол кісімен көріскенім де жоқ, оны танымаймын да, бірінші рет көргенмін. Мейрамбек, сіз ерлік жасадыңыз. Иә, бүгінгі күннің батырларын алыстан іздеудің қажеті жоқ, ол біздің қасымызда жүр. Сондықтан осындай сіздің ерлігіңіз үшін бір адамның өмірін аман сақтап қалдыңыз, қаншама көліктердің бірінен соң бірін жанып кетуінің алдын алдыңыздар. Рахмет айтамыз сізге. Иә, өзіңізге және қасыңызда жаңа көмектескен көршілеріңіз бар, барлығына алғыс білдіреміз халықтың атынан. Көп рахмет, аман болыңыз. Рахмет. Жақсы, сау болыңыз. Сау болыңыз. Ал қымбатты көрермен, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Қазір өте маңызды мәселені көтереміз.